Менің каналыма қош келдіңіздер. Біз бүгін киім күтімдері жөнінде айтатын боламыз. Бұл жерде SA8 Premium деген порошок MV компаниясынікі, өте көпке жетеді, 33 рет кір жуғанға жетеді. Өте аз қосасыздар. Келесі біздің өніміміз бұл отбеливатель. 5 килограмм киімді отбеливать ету үшін бір колпачок жеткілікті. Бұны да бір келесіде көрсететін боламын, қалай қолдану керек екенін. Келесі бізде LOC, көбінесе бұны лок деп атап кеткен. Осындай басына помпа кидіріп қойсаңыздар, өте ұзаққа жетеді. Бұны көбінесе уборка жасағанда, пол жууға сондайда қосамын. Келесі бізде SA8 Color. Бұл түрлі түсті киімдерге және қара түсті киімдерге қолданамын. Ең алдымен осы крышканың жоғары жағында осындай белгі бар. Осылай айландырып отырып ашып аламыз. Сонда өте тез ашылады. Одан кейін бұған да помпа кидіріп қоямын. Сонда өте аз мөлшерде кетеді. 5 килограмм жуу үшін мен 2-3 помпа ғана қосамын. Келесі бұл кондиционер. Бұл да 5 килограмм киімге бір колпачок қана қосамыз. Бұл бізде спрей пятновыводитель. Маған киім жууда өте көмегі қатты тиетін осы спрей. Қонаққа барған кезде алдыма бір дақ түскен, сол дақты қазір осымен спреймен сеуіп қоямын. Одан кейін стиралкаға салып порошокпен жуамын. Балалардың дақты киімдерін, одан кейін рубашкалардың жағасына өте прям таптырмайтын спрей болып табылады. Аз тұрған соң мына LOC-мен немесе басқа да порошокпен жууға болады. Бұл жерде мен аяққа арналған орамалмен ваннадағы кішкентай коверді тазалағым келіп тұр. Ол үшін ақ заттарға, киімдерге арналған SA8 Premium порошогын қосамын. Мынау бізде мерная емкость деп аталады. Бұл киіммен бірге барабанға салынады. MV өнімдері туралы сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазсаңыздар болады. Видео сіздерге пайдалы болса, лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.